Ақтөбеде «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы аясында орман алқабы қоқыстан тазартылды. 60 тоннаға жоқ қалдықтар арнайы полигонға жөнелтілді. Бұл іске Ақтөбе орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесінің қызметкерлері, Жасыл ел жасағының мүшелерінен құралған 500-ге тарта адам атсалысты. Орман алқабы өрт қаупы жоғары аумақ болғандықтан сенбіліктер жиі өтеді. Мекеме қызметкерлері сәуір айынан бері күшейтілген жұмыс режиміне көшкен. Жалпы Ақтөбе орман шаруашылығы бойынша елі қарғалы Ленин орманшылығы болып бөлінеді. Қазір күл қоқысты жинап атырмыз, сосын минералдық жолақтар жүргіземіз. Біздер осындай жасыл ел жасақтарын бергенде сол жасыл елмен көмегімен жүргіземіз, сосын өзіміз орманшылармен көмек жүргіземіз.